Әдетте жылыту маусымы басталысымен өрт шығу қаупы артып, жылу жүйесіндегі ақаулық салдарынан естей болану жағдайлары жиілейді. Осындай келеңсіздіктердің алдын алу үшін облыстық төтенше жағдайлар департаментінің өкілдері қазтрансгаз аймақ қызметкерлерімен еріктілер үйді аралап тұрғындарды тілсіз жаудың алдын алуға шақырды. Күннің суытуына байланысты тұрғындар көптеген тұрмыстық электр жылыту құралдарын қолданады. Бұл электр желілерінен ақау шығып, ұшқыннан өрттің қаулауына себепші болады. Жыл сайын жүргізілетін өрт қауіпсіздігін сақтау айлығының мақсаты осындай оқыс оқиғалардың алдын алу туралы ақпарат тарату. Пештер үшін арналмаған отынды жағуға, пешті тұтату үшін бензин, керосин, дизельді отын және басқа да тез тұтанатын және жаңғыш сұйықтарды пайдалануға. Тұрғын үйлерден жиі өрт шығуы әлі күнге өзекті мәселелердің бірі болып отыр. Жыл басталғалы облыс орталығында 145 өрт оқиғасы тіркеліп, 12 адам зардап шеккен. Қыркүйек айында қаладағы жеке үйлердің бірінде 3 адам газдан уланды. Зардап шеккендер бойынша бізде жыл басынан бастап 12 адам зардап шекті. Оның ішінде 5 фактысы қаза тапты өрт орнында. Былтырғы жылмен салыстырғанда 18 зардап шеккен тіркелді. Үшеуі қаза тапты өрт орнында. Жылыту маусымы басталғаннан бері осындай оқиға тіркелді. Үш адам газбен уланды. Қазіргі таңда олар сол күні ауруханаға жеткізіліп, ауруханада жаңағы дәрігерлермен қаралып, жағдайлары жақсы болғандықтан үйлеріне жіберілді. Мас күйінде темекі шегу, балаларды қараусыз қалдыру, от жағуда олақтық таныту, жылыту құралдарын дұрыс пайдаланбау қайғылы жағдайға әкеп соғуы мүмкін. Төтеншеліктер қазтрансгаз аймақ қызметкерлерімен бірлесіп, жеке сектордағы тұрғын үйлерге кіріп, қауіпсіздік ережелер жазылған жадынама үлестірді. Үйде электр құралдары жанған жағдайда ең бірінші 101 нөміріне немесе 112 нөміріне хабарласасыз. Розеткаларға, яғни электр құралдарын қосқан кезде тығыз матамен жаппаңыздар. Балаларды қалдырмаймыз дейсіз үйген, өзімізбен бірге енді алып жүреміз, шамамыз келгенше есі қалдырмауға, тоқ жүйесіне, ешқандай газ айналдырасына жақындатпауға енді тырысамыз шамамыз келгенше. Рейд барысында мамандар пештерді арнайы құрылғымен тексерді. Құрылғы улы газдың коэффициентін анықтайды. Алайда улы газ мөлшері шамадан тыс болған жағдай кездеспеді. Бірақ тұрғындар үй мұржасына орнату кезінде тиісті қауіпсіздік шараларын сақтамайды. Мұнда кемшілік дымоходты обматывать ету керек. Жыл сайын мыналар уже я мынандай болмау керек. Сосын мынау обязательно болу керек. Мына кісілерде бар екен. Тек бір кемшілік бар, осын жаңалап обматать ету керек. Сосын себебі конденсат жиналатты через мына немен дымоходпен ішке кетеді. Жалпы облыс аумағында өткен жылдың қыркүйек айынан бастап жылыту маусымы кезінде тұрғын үй секторында 236 өрт оқиғасы тіркелді. 7 адам жарақат алса, 10 адам қайтыс болды. Оның біреуі бала. Гүлсара Марат, Рүстем Ещанов, Ерасыл Саламатов, Ақжайық телеарнасы.